Жазушы-драматург, Ұлттық ғылым академиясының академигі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, социалистік еңбек ері атағының иегері Ғабит Мүсірепов әр жанрда жалпы саны 500-ден астам шығарма жазған. Жазушының шығармалары әлемнің 34 тіліне аударылған. Бірақ біз бүгін Ғабит Мүсіреповтың шығармашылығы туралы емес, отбасылық өмірі, ғұмыр дариясының баянды һәм баянсыз беттері туралы әңгімелеуді жөн көрдік. Жазушының бірінші әйелі Қаншайым. Ол бір байдың келіні болған көрінеді. Ауылда әскери қызметте жүрген Ғабең Қаншайымды алып қашып үйіне әкеліп түсірген екен. Көп ұзамай өзі Орынборға раффаққа оқуға кетеді. Қаншайым әке-шешесінің қолында қалады. Орынборда жүргенінде педагогика институтында оқитын Құсни Яхварова деген татар қызына ғашық болады. Көп ұзамай екеуі үйленеді. Ғабең Құсни апаймен 40 жыл отасады. Көп сөзі жоқ, ақылына көркі сай, парасаты бір басына жетіп артылатын Құсни әйел ретінде бақытты болды ма, болмады ма, ол жағын тап басып айту қиын. Бірақ Ғабеңнің барлық еркелігін көтергені шындық. Жазушыны алақанына салып, аялап өткенін көз көргендер жырғып айтады. Сәбит Мұқановтың үйіндегі Мәриям апайдың сөзімен айтсақ, Құсни бір аяулы жан еді. Биязы, жібектей есілген жуас адам еді. Ғабиттің қандай қылығы болса да үнсіз төзді. Күйеуін балаша мәпелей күтті. Бір ауыз қатты сөз айтпады, сөз қайырмады. Шалбарды үтіктегенде су емес, хош иісті әтір құйып үтіктегенді сол Құснидан көрдім, депті. Құсни апай ақылы да айласы да бір басына жетіп артылған парасат иесі болған деп білеміз. Ақын Қадыр Мырза Әли Иірім атты естелік эссесінде де осы Құсни апайдың әйел затының ішіндегі ең бір ақылдысы екенін ашып көрсеткен. Алайда жаратылысынан сері болған Ғабең жас актриса Раиса Мұхамедияроваға ғашық болып қалған. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Рая Мұхамедиярова Қызылорда өңірінің тумасы. Әкесі Мәжит төре тұқымынан, ал анасы Меңсұлу татар қызы екен. Маңдайға жазғаннан аспайсың дегені рас. Әйтпесе, Рая апай өзі түскен шет тілдер институтын бітіріп, ағылшын тілінің мұғалімі болып шыққанда ұлы жазушымен жолы түйісер ме еді, түйіспес пе еді, кім білсін. Ұлы жазушы мен талантты актрисаның арасындағы драма 1962 жылы басталды. Араға 2 жыл салып, Ғабеңнің 40 жыл отасқан жары Құсни апай дүние салады. Жылға жетпей Ғабең төсек жаңғыртып, өзінен 37 жас кіші Раиса сұлумен шаңырақ көтереді. Бірақ екеуінің отбасылық ғұмыры баянды болды деу қиын. Олар араға 8 жыл салып ажырасып кеткен. Араларында Гаухар және Гүлнар есімді 2 қыздары бар. Актрисаның Сергей Азимовтың «Поздняя любовь» классика деректі фильміне берген сұхбатында ол Мүсіреповке тұрмысқа шыққан кезде жазушының әйелі көз жұмғаны жайлы әңгімелеген. Оның жары дүниеден өткен кезде менің аяғым ауыр еді. Жүрегімнің түбінде әлі күнге дейін өзімді кінәлі сезінемін. Мүмкін мен де оның өмірден мезгілінен бұрын кетуінде маңызды рөл ойнаған шығармын. Жерлеуден кейін ол менен «Рая, не істейміз?» деп сұрағаннан кейін мен біраз уақыт өтуі керегін, бірақ көп күте алмайтынымды айттым. Себебі бала некеде туғанын қаладым, деген екен актриса. Раиса Мұхамедиярованың сөзінше, Мүсірепов актрисаның киноға түспегенін қалаған. Біз Сұлтан Қожықов пен Қыз жібектің сценарийін жазатын болдық, деді маған. Мен түсемін бе деп сұрағанымда, түсесің, деді маған. Мені актерлік сынамаға шақыратын күнді күтіп жүрдім. Артынша сынаманың біткенін естіп, жан дүниемде іштей дискомфорт пайда болды. Мені сатып кеткендей сезім болды. Ал мен сатқындықты жек көремін. Осыдан кейін арамыз жылымай-ақ қойды, дейді. Жазушының 4-ші және соңғы әйелі Ғазиза Бисенова, мамандығы машинистка.
Кезінде Мұхтар Әуезовтың машинисткасы болған. Ғабеңмен де шығармаларын басып беріп жүріп табысқан. Бұлар бас қосқанда Ғазиза апайдың жасы 60-тың ар жақ бер жағында болған. Бірақ бұл әйелдің төртеуі де есіл азаматты ең ұлы мұратқа жеткізбеген.